Сәлем менің каналымның көрермендері, қалайсыздар? Бүгін мен сіздерге өте күшті сырты қытырлап тұратын осындай жареный пельмешки дайындап көрсететін боламын. Яғни қуырылған тұшпара. Ол үшін бізге ұн және ерітілген сары май және комнатный температурада тұрған су қажет. Суымызға тұз салып жібереміз және сары майымызды ұнға салып, құйып, оның үстіне жаңағы дайын болған тұз салынған суымызды құямыз. Және жақсылап қатты қылып қамыр илейтін боламыз. Қанша қоспа қосу керек, барлығын описаниеде жазып қалдыратын боламыз. Сол жерден оқып қарап алсаңыздар болады. Өте күшті болып шығады, дәмді болып шығады. Кейін қандырып тұрып жақсылап илейміз. Осындай үстін пакетпен жауып, пленкамен жауып қойып қоямыз. Оған дейін біз начинкасын дайындайық. Осындай картошканы қайнатып дайындап алдым да үстіне тұзын септім, қызыл бұрыш, қара бұрышын септім және сары май салып жібердім. Сөйтіп араластырып дайындап қойып қойдым начинкасын. Енді дәміне қарай қызыл, қара бұрышты өздеріңіз қосып көретін боласыздар. Мен пияз қосқан жоқпын, өйткені пияз қоссаң тез жеп қою керек. Сол үшін ертесінде қалса да жей беретіндей тек картошкамен жасадым. Өте дәмді болып шықты. Начинкамызды дайындап қойдық. Енді қамырымыз тағы да бір иінғандырып, тағы бір илейміз да, одан кейін бір 5-10 минутқа қойып, одан кейін уже жаюға кірісетін боламыз. Осылай күшті болып жайылады, тегіс болып. Осындай үлкен зуала қамыр шықты менде. Қамырымызды жайған кезде қатты қалың қылмаймыз және өте жұқа қылып жібермейміз, орташа қылып жаямыз. Міне осындай видеода көрсетілгендей етіп, осылай жайыңыздар. Сол кезде өте күшті пельмендер дайын болады бізде, жареный пельмендер. Міне осылай бірдей етіп кесіп аламыз. Сөйтемізде жаңа қамырымыздың бетіне картошкаларды салып, осындай пельмен бүгеміз. Өте күшті пельмендеріміз дайын болды. Және майымызды, сұйық майды осындай сковородкаға құямыз да қатты қыздырып аламыз. Содан кейін барып пельменімізді саламыз. Әйтпесе жаңағыдай картошкасы май тартып кетуі мүмкін. Сол себептен де майымызды қыздырып алып барып пельменімізді жақсылап қуырып аламыз. Міне бізде пельменіміз дайын болды. Ас болсын, міндетті түрде дайындап көріңіздер.